Петропавлда 9-ші сынып оқушысы мектепке балта апарып, 3 баланы жарақаттады. Өңірдегі тілшіміз Эльмира Каленова дәл қазір тікелей байланысқа шығып тұр бізбен бірге. Эльмира, қайырлы күн. Жапа шеккен балалардың қазіргі жағдайы қалай? Қайырлы күн. Алла, оқыс оқиға облыс орталығындағы 4-ші мектепте болған. Қазір жарақат алған 2 бала жансақтау бөлімінде жатыр. Олардың жағдайы тұрақты. Ал бір балаға медициналық жәрдем көрсетілгеннен кейін үйіне жіберілді. Оқиға таңғы 8-дер шамасында болған. Күдікті дәретханаға кіріп, бетперде киіп, қолына сөмкесіндегі балтамен пышақ алып шыққан. Солай кездескен балаларды шетінен жарақаттай берген. Қазір оқиға болған 2-ші қабатқа кіруге тыйым салынған. Жедел түрде тергеу шаралары жүріп жатыр, қылмыстық іс қозғалды. Біз жарақат алған балалардың бірінің ата-анасымен сұхбаттасқан едік. Жарақат салдарынан бас айналып, жүрегі айныған соң ауруханаға келдік. Баламның басынан және мойнынан ұрған. Қару бар адам мектепке қалай кіреді? Бәрін тексеру керек деп ойлаймын. Психикалық ауытқуы бар балалар үйде отыру керек. Олар басқаларға қауіп төндіреді. Мұғалімдердің айтуынша, баланың мінез құлқы ешқандай күдік тудырмаған. Ол арнайы есепке тұрған жоқ. Тек оқу жылының басында ауырып, сабаққа тек қараша айынан бастап қана келе бастаған. Бұл мектепте ешқандай күзетші жұмыс істемейді. Қауіпсіздік шаралары қарастырылмағанында байқадық. Жалпы өңірдегі орта білім беретін нысандардың ешқайсында мамандандырылған күзет қызметі жоқ. Ал аталған мектепте бүгін сабақ тоқтатылып, балалар үйіне жіберілді. Алла. Рахмет, Эльмира. Түсінікті, ақпаратыңызға рахмет.